Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерге таң шуақты болсын деп тілейміз. Эфирде қайырлы таң, Ақтөбе ақпаратсызды бағдарламасы. Қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды әнмен қарай жалғастырамыз. Енді дәл осы тұста студенттік шақ, қимас шақ деп енді тамаша эфир қосылған қой. Енді әртес студент, кез келген студент боласа, енді міндетті түрде бір әке шешемінен ақша сұрамайыншы деп міндетті түрде бір табыс көзін іздей бастайды, ақша іздей бастайды. Енді осы тұста кәсіпкер студенттерде қазіргі таңда бір көз ашық көкірегі ояу кәсіпкер студенттерде көп. Қымбатты көрермен, дәл осы тұста қонақжай студиямызға келген мейманымыз бар. Ендеше танысып өтейік. Екінші курс студенті әрі кәсіпкер Сабина ханым келіп отыр. Қош келдіңіз. Рахмет. Қайырлы таң баршаңызға. Көңіл күйіңіз қалай, Сабина? Керемет, өте жақсы. Енді сізді студент деп таныстырып жатырмын. Қазіргі таңда қай оқу орнында оқисыз? Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университеті, шетелдер факультеті, екінші курс. Одан кейін кәсіпкер дедік, қандай кәсіп? Көріп тұрғандарыңыздай, бөнті торт, торт пісірумен айналысамын, жалпы кондитермін. Тамаша. Бала кезден айналысып келе жатсыз, яғни үш жылға жуық уақыт өтті. Үш жылдық тәжірибесі бар маман ретінде айтыңызшы, бөнті торт жасаудың қыр-сыры қалай? Қиындығы қандай? Жалпы бөнті торт жасауды бәрі оңай деп қабылдайды. Бір кішкентай зат қой негізі, түріне қарап барлығы оңай ой не істейсің деген секілді. Негізі бұған да үлкен өнер керек, үлкен еңбек керек, бұның арт жағында үлкен қажымас қайрат, еңбек жатыр. Негізі үйренсең кез келген нәрсені біліп қабылдап алуға болады. Сол себепті тек қана тәжірибе, еңбек соның арқасында үйренуге оңай затты негізі. Қиындық тудырмайды, студенттік шақпен бірге кәсіпті дөңгелету. Жоқ, негізі ондай қиындық тудырмайды. Егер бірге алып жүруге керек болса, мысалға қазір тайм менеджмент дейді ғой, өте маңызды, өте маңызды нәрсе үйрену керек, білу керек, қолдана білу керек. Сол арқылы графикті дұрыс, кестені дұрыс қоя білу арқылы негізі екеуін бірге қатар алып жүруге болады. Ендеше, мархабат, бүгін бізде Сабина ханым өзінің қыр-сырымен бөлісет, бенді торт жасаудың. Ендеше, қапы қалмаңыздар көрермен, жасай берсеңіз болады. Біз әріптесіміз екеуміз сұрақты сіздерге қарша отырта береміз. Әріптес, өзің қандай кәсіппен айналысың, немесе жұмыспен айналысың осы? Студенттік шақта екі қолға бір күрек табылса, әрине жұмыс жасауды лажы көретінмін. Көбінесе уақытты есептейтін болса, организатор, яғни ұйымдастырушы ретінде қызмет атқарған. Ұйымдастырушы қызметінің бір жақсы жері уақытымды үнемдеп, 4 сағат жұмыста, 4 сағат әрине сабаққа баратынмын. Өзімнің уақытымды үнемдеймін, табысы да табамын, сонымен қатар жаңа ортаны да кезіктіремін, сол ортада жаңа таныстықтар пайда болды. Өзімнің мамандығыма сай жұмыс жасағаныма қуанамын. Әуелде әрине екінші курс кезінде, қазіргі таңда маркетинг, енді даяшылық жұмысы көрген жоқпын, дегенмен де сатушы ретінде қызмет атқарғанмын, дегенмен де ол менің қолымнан келмейді екен. Бір 4 айда ғана уақыт қызмет атқардым, одан кейін 2 жылға жуық уақытымды, яғни 3-4 курсты ұйымдастырушы қызметінде жалғастырдым. Тамаша, енді мына жерде біздің Сабина ханым тамаша бір торттың басын жасап жатыр. Ортасына мынау қосып жатқаныңыз? Бұл бізде табиғи өнімнен жасалған крем, яғни бұл жерде кілегей, яғни творожный сыр дейді қазір, содан жасалған бізде крем. Өте тамаша. Қандай бір қызықты торттарға тапсырсызды осы уақытқа дейін? Есіңізде қалған бір, осы бір қызық торт болды ғой дейтіндей? Негізі барлық торттар өзінше бір қызық, себебі көбі бұл торт деген арнайылап адамға жасалады ғой, яғни открытка секілді. Сол себепті де әр адам бір ерекше қылып жасайды, бір адамның ерекшелігіне, соның бір белгілі бір қызық нәрселеріне қарай. Қазір бір бенто торттың беті бір қызықты бір жазудың. Неше түрлі жазуларға тапсырсыз. Қазір таңда енді бір жақсы жері бенто торт жасап, бенто тортқа тапсырыс берген тиімдірек, себебі ысырап деген дүние болады, кейін көлемді адамдар болмаса қасында бір-екі адамға бенто торт жақсы секілді. Иә, дұрыс. Көбіне қазір жастар алады, мектеп оқушылары, студенттер. Өткені үлкен тортқа шыны керек қазір деген қымбат қой олар деген шынымен. Ал бенто торттың бағасы да тиімді, өзі де әдемі, және де тортсыз қалмайды бастысы туған күн иесі. Және де көбінесе туған күн иелеріне құттықтау үшін беріліп жатады. Студенттік шақта енді бенто торт қалтаға да тиімді. Екінші жағынан құттықтаушыға өзіңнің қалаған бейне суретіңді жасату арқылы көңілін көтеруге болады. Студенттік шақта бенто торты жасаушылар да, оны алушылардың да саны шексіз. Ақтөбе өңірі бойынша тапсырыс бар ма? Иә, күнде көп, өте көп. Бір күнде қанша тапсырыс жасайсыз мысалға? Ол әртүрлі, өзімнің графигіме де байланысты.
кемінде 2-3-4 жасайым. Сіз қосыста графигіңізбен бөлісіп өтіңізші, сабақ нешеде басталады, ал бенто торттар жасау нешеде басталады деген секілді. Дегенмен әлеуметтік желісін өте жақсы жүргізетін айта өткен жөн секілді, себебі Сабинаның әлеуметтік желісінде бір күндік стористері көбінесе жетерлік. Иә, шүкір. Таңертең сабақ әдетте 9-да басталады, түске дейін жалғасады. Кейін, яғни кестеге байланысты, мен екінші оқу орнымда, мұғалімдер академиясында де оқимын. Сол жақта сабақтарым болса, ояқта түстен кейін, бір сағат 4-ке дейін болады. Кейін, содан үйге барам, немесе универде белсенді қатарында бармын. Сол белсенділік бойынша іс-шаралар болса, сол жаққа қатысамын. Үйге келіп, кейін тапсырыстарымды жасап, сабағымды оқимын. Өте тығыз графикпен жүреді, және жаңа айта өткенде тайм менеджментті сақтау арқылы үлгеретіні сөзсіз. Өзіңіздің жолдастарыңызға не айтасыз осы тұста? Тайм менеджмент деген ұғымды қалай қалыптастырдыңыз? Тайм менеджмент негізі кіші балалық шақтан қалыптасқан нәрсе. Сол дұрыс уақытында ұйықтау, дұрыс бір уақытта тамақтану деген секілді сол дүниеден басталды. Яғни отбасыдан, тәрбиеден басталатын нәрсе ғой. Біздің үйде уақытты қатаң сақтаған едік балалық кезде. Әлімге дейін солай. Өзімде белгілі бір уақыт пен, белгілі уақытта үй жұмысын жасағанды, өзіме кесте қойып құратын едім, кіші кезден ап, солай-солай әдет қалыптасып кетті. Тамаша. Сонымен қатар еді, белсенді студентпін дедіңіз. Қандай ұйымдарды белсендісіз? Қазір біздің факультет ішінде сенат деген бар, яғни белгілі бір сенат дегенде жаңағы сенатор және де одан кейінгі әртүрлі фракция басшылары. Соның ішінде менің қоласымда, яғни старостылар, старостат, яғни факультет старостыларын басқарамын қоласында. Тамаша, маған Жұмановтың университетіндегі белсенді студенттік өмірі қызық. Әркесе Жұманов университетінде өзім бірге оқыған, 11 жыл қызықтарым оқыған. Сондықтан да әркес сенат, старост деген сөздерді таңсық емес ішінде болады. Ал өзіңіз сол бір белсенді өмірмен бірге осы бір бенто торт жасауда кейде қалыс қалатын сәттер болады. Бір нәрсе үлгересің, бір нәрсе үлгермейсің, сондай сәтте осы бір кәсіпті қойсам ғой деген ой келді ма? Қажет емес шығар деген секілді. Бұған дейін ондай ой туындамапты. Өткені үлгермей жатсам, әркез отбасым қолдауға дайын тұрады. Үлгермей жатқан нәрселерімді қолдан келгенше көмектеседі, әркез қолдау білдіреді. Сол себепте ондай қиындық әлі ой туындамапты. Сәмина ханым, енді ғұрып баластар бар, басқалар бар, енді міндет түрде сіз шығара келетін университетте. Бірінші курс бойы әр туған күнге, әр тек группалас емес, бүкіл университет бойынша заказ таситын едім. Алайда қазір екінші курста кішкене бәсеңдеттім. Болашақта қандай жоспар? Шет тілдің маманысыз, яғни ағылшын тілі және? Неміс тілі. Неміс тілі, яғни болашақта қандай бір жоспар бар? Шет тілдің университет тәлім алу деген секілді. Әрине, ағылшын тілі мұғалім ретінде шетелде білім алуға деген құштарлығым мол. Бұйырса, сәті туып жатса барамын деген ойдамын. Ал жалпы мұғалім ретінде осы біздің Қазақстандағы ағылшынның деңгейін жақсарту деген секілді мақсаттар бар. Ал ағылшын деңгейі Қазақстанда қалай деп баға бересіз? Негізі жоғары деп есептеймін. Себебі қазір екінің бірі ағылшынды біледі. Шыны керек, қазір деген ата-аналардың арасында үш тілді білу деген ұғым қалыптасқан ғой. Барлық балалар ағылшынды білуге міндетті деген секілді. Сол себепті менің ойымша негізі жалпы Қазақстанда ағылшын деңгейі өте жоғары. Өте тамаша, керемет. Енді соңғы сәттер процестер отыр. Жұмысыңызды жалғастыра беріңіздер. Қазір бұл бенто тортты салу арқылы сүрет жазамыз. Ең қиын процестің бірі ғой. Кейде дұрыс шықпай қалуы мүмкін. Қол тайып кетуі мүмкін деген секілді. Кейде тортты дұрыстамай қалса аударып кетуі мүмкін деген секілді. Сондай сәттер болды ма? Бірлет қана оған. Естіп салу жатқан кезде бай түнкеліп қалғаны. Ол кезде қайтадан? Қайтадан салас сүретті дұрыстап. Бастысы қобалжымау керек. Өткен дұрыс салатын нәрсе. Қандай жазу жазамыз? Мерекеге орай, студенттер күнімен деп жазайық. Өте тамаша, ендеше мархабат. Бүгін студенттер күні ерекше дәмді тортпен басталады. Таңғы эфирде. Сөйлей беріңіз. Біз сіз жазу жатқан кезде қалыс қалдырып,
кедергі жасаймыз деп ойлап тұрмыз. Жоқ, қолым үйреніп кеткен. Өте тамаша. Осындай турттар жасау арқылы табыс тапқан азаматтар қазір тіпті өте көп. Дегенмен де әлеуметтік желілерді санамалау арқылы кешегі күні Сабинаны кезіктірдім. Сабинаның бір ерекшелігі жаңа айтып өткенімде әлеуметтік желісін өте жақсы жүргізетін кәсіпкердің бірі ретінде қарастыра аламыз. Себебі студентпен бір күн, студенттің бір күні деген секілді қазіргі таңда әлеуметтік желілер тренд бар ғой. Сол дүниені әркез қолданып, өзінің оқырмандарын қызықтыру үстінде. Енді мынау ақ жазған қалай болады? Үстіне бірдеңе боялмай? Я үстінен қазір қара креммен жазамыз. Бұл черновик ретінде ғой, білдіріп алсақ, қайттан жазуға ыңғайлы болатындай. Өшіргіш жоқ дәптерге. Иә. Өте тамаша. Қазір осы қара креммен үстін бастырып шығамыз қайтадан. Енді торттарға қарағанда шынымен осы бенто торттың да сұранысы жоғары екені мәлім. Көп адам сұрап жатады, енді кез келген туған күнге де ыңғайлы ғой. Кішкентай қарындастарыңыздың туған күні осы мен түрді бір берсең, бір өте сүйкімді көрінетін дүниелердің бірі. Болашақта кәсіпті дөңгелетіп, одан әрмен дамыту ойда бар ма? Бұйырса, иә, ойда бар. Себебі қазіргідің өзінде жақсы бір бастама болды мен үшін. Әрі қарай бұны алып кету міндетті деп ойлаймын. Себебі әрі қарай дамытпасақ, бір орында тұрып қалатын секілді. Ал қазіргі таңда барлығыңыз білгенде бірге жұмыс істегенше өз басыңа жұмыс істеген әлдеқайда ұтымдырақ. Сол ұтымды дүниені тиімді пайдалануға тілектеспіз. Болашақта өзіңіздің жеке кәсібіңізбен сонымен қатар ағылшын тілінің маманы ретінде елімізге сүбелі үлес қосуға тілектеспіз. Таңға тілегіміз солай білдіргіміз келеді. Ал сіз интервьюні қалай қарсы алдыңыздар? Қыздармен бірге группаластармен жиналып шағын кафеде тойлаған болатынбыз. Ал енді тортымызды көрсетіп жүрсек. Асығыс болып кішкене жазуым қисайып кеткені бар енді. Дегенмен де өте дәмді көрінеді. Экранға көрсетейік. Студенттер күнімен деп жазылған. Жалпы бұл торттың бір ерекшелігі өте жеңіл. Және де тез дәм татып, тауысуға болады. Сұрап болмайды ең басы қымбатты көрермен. Яғни қолыңыз босаған уақытта көбінесе осылай жасау арқылы өзіңіздің жақындарыңызды қуантуға болады. Ал Сабина ханым, тағы да мерекеңіз құтты болсын. Рахмет. Тамаша тортыңызға арнайы сұхбат беріп, алтын уақыт бөліп келгеніңізге мың алғысымызды білдіреміз. Сіздерге шақыруға рахмет. Сізді жаңа бір белестерден көруге тілектеспіз. Таңғы эфирге келіп, бізге дәмді тортты тартып еткеніңізге алғыс білдіреміз.